Ралли Мойнак. Жаңа Мойнакта пайда болған жаңа бренд. Бүгін бұл жарыс тек автомобиль ішқұбарларының ғана дұқтатын өзіне тартып қоймастан, бәрші отандасымызға үлкен қызығушылық оятпақта. Өзбекстан Республикасы Бас прокуратурасы тарапынан Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесі һәм министрлер кеңесі Өзбекстан қорғануға көмектесуші Ватан Парбаш өлкемі менен бірге шөлкелмесеген автожарыс мемлекетімізде спорттың әйне ұсу тарауының рауаждануында үлкен әхметке ие. Биылғы раллиге қатынасушы экипаждар санының көбеюі де бұның айқын мысалы. Солай етіп 18-ші июнь күні сағат 10:00-де дәстлепкі экипаж ағзалары старт алды. Белгіленген карта бойынша қатынасушылар қаражат түсірілді. Судочи көлі түптексілік арқалы Арал теңізінің батыс жағалауында жайласқан Ақтұмсық ноқатына шекемгі болған маршрут бойынша әрекет етті. Әлбетте тегіс емес құрамалы жолдар, таңланған маршруттың құрамалы әлбетте қатынасушыларға бір қанша қиыншылықтар тудырды. Биылғы өткелі батырған ралли жарысының алдыңғыларынан өзгешелік тәріптерінің бірі банги классы һәм двигетель көлемі 500 сантиметр кубқа шекемгі болған мотоциклер бойынша да өткерілуі болды. Қатысушылар дәстлепкі финиш сызығына жетіп келіп, осы түнді Арал теңізі бойында өткерді һәм 19-шы июнь күні сағат 9:30 өткенде ең соңғы финиш сызығына қарай старт берді. Және сондай машақатлы жолдардан өткен қатысушылар соңғы финишке жетіп келді. Айтып өту керек, биылғы раллиге қатысу үшін 51 экипаж тізімінен өткен болса, ақырғы финишке көпшілігі жетіп келді. Алмады. Бұл хақиқи раллиге тән жағдай. Солай етіп 3 күн қызғын дауам еткен автожарыстың жеңімпаздары анықланды. Сыйлықтау салтанатында сөзге шыққандар соңғы жылдары мемлекетімізде туризм һәм спорт тарауына қаратылып отырған үлкен этибар өзінің ұнамлы нәтижесін беріп отырғандығын мақтанышпенен тілге алды. Бұдан соң бәршенің асығыслық менен күткен демлеріне уақыт жетіп келді. Дәстлеп мотоциклер һәм банги класы бойынша жеңімпаздар анықланды. Бірінші орын Бұхара уәлиятынан келген қатынасушы, екінші орын Қарақалпақстан Республикасы, үшінші орын Анжан уәлиятынан келген қатынасушыларға несіп етті. Оларға ақшалай сыйлықтар берілді. Банги класы бойынша бірінші орын Жызақ, екінші орын Самарқанд уәлиятынан келген қатынасушылар иеледі. Мағлұмат орнында айтып өту керек, жарысқа қатынасқан 10 бангиден екеуі ғана финишке жетіп келген. Мысалға жүдайым қызған өтті. Тасыратыда жүдайым көп. Амма нәрсен өзі әрші қиыншылығы болады. Şu pençeliler yenge bittim. Birinci örneği aldım. Мойнақ ралли 2021 жарысының А8 класында бірінші орынды Қарақалпақстан Республикасы Әмудария районы атынан қатынасқан экипаж азалары иеледі. Һәм оларға президент сауғасы Nexia 3 автомашинасы тапсырылды. Екінші орын Анджан уәлияты, үшінші орын Халезм уәлияты экипаж азаларына несіп етті. Оларға ақшалай сыйлықтар тапсырылды. Әуелі үшін дәулетімізге рахмет. Рахмет бізге шундай шароитты яратып бергені үшін. Yol murakkab, murakkab. Juda haqiqiy ralli bo'lib yo'l. Jarsinda shaxsiy sinyal ketdi. Ya'ni to'rishi g'ram ag'zalari men tasvirlagan. 30 ga yaqin avtomobil ketib, shundan bir 8 ta avtomobil qaytib keldi. Shavkat. Hop, yo'lda juda murakkabliklar bor ekan, albatta. Motor atmini yengib o'tish kerak, jarsar. Yengib o'tdik. Ahmedjonov, albatta. To'rayev, Bozorbay. Mana shu ralli bundan ham rivojlanib ketaversin. Yoshlarimiz chiqsin. Endi kelajakda men shu o'zimni tajribamni yoshlarga o'rgatmoqchiman. Endi yoshlarni tayyorlaymiz shu nimalarga. Endi bugun xursandmiz, ikkalamiz do'sti bilan ikkalamiz yuqori o'rinni egallaganimiz uchun albatta xursand bo'lamiz. Sondayaq A9 klassında birinci o'rinda Qoraqalpog'iston Respublikasi Qo'ng'irot rayonidan kelgan ekipaj a'zolari iledi. Оларға президент сауғасы Nexia 3 автомашинасы тапсырылды. Екінші орын Жызақ уәлияты, үшінші орын Жызақ уәлияты қатысушылары иеледі. Ралли жақсы өтті, Құдайға шүкір. Қуаныштымын қатынасқаныма. Бірінші мәрте қатынасу қиыншылықтар болды, болмады емес. Машин қызды, отказ қылды. Скоростной трассада багги жанып жатқан екен, жәрдем бердік. Ізге қайттық 15 километр. Қайтадан дауам еттік сөйтіп. Үмітті үзіп едік ізге қайтқаннан кейін. Үмітті үзіп едік. Құдайға шүкір, неге отырып тұрмыз Қарақалпақтан. Екі машинам Қарақалпақта қалды. Солай етіп көптен берілі асығыслық менен күткен ралли Мойнақ жарысы өз жұмағына жетті. 3 күн дауамындағы қызықты уақиялар, экстремал жағдайлар бәршенің ядында ұзақ уақыт сақланып қалары сөзсіз.